Тек қана дақ кетіретін кремін алсаң ғана дақ кетіреді дегенге сенбеймін. Әшейін подаркіге келген кремінің өзін қолдану арқылы қазір менің бетім бұрынғыдан қарағанда 80%-ға өзінің қалпына келуде. Әлде де жағамын үзбей. Мен бұл компанияның барлық өнімдерін осы жерде жұмыс жасай отырып пайдаланамын деген үміттемін. Барлығыңызға пайдаланып көріңіздер. Тек қана мысалы маған спирулина жақты, сіздерге де спирулина жағады деген менің ойым жоқ ондай. Өйткені әр адамның организмі әртүрлі. Менің мамам мысалы Гинко Биловадан басының кистасынан қазір көзін тастай жұмып, үшінші айын емделіп жатыр. Мен томографиясын әкеліп, енді мына чатта көрсетемін. Оның басына кистасын операция істемесе болмайды деген 64-ші жылғы мамам. Операциядан, мама, операцияға алыс емес қой, операцияны любой уақытта жасайсыз. Нан үш ай қинап ішейік, мен үмітім операциясыз анамды алып шығу болды. Сонымен бірінші рет өзім мамама Гинко Билованы алып бердім. Гинко Билованы бірінші ішкен кезде ол вообще көзін аша алмай қалды. Қыздар бұл жерде жақсылап түсініп алыңыздар. Үш айсыз сіздерде нәтиже болмайды. Бірінші ішкен айында қатты ауырсыну кімде қай жері ауырады сигнал береді. Мысалы да, безеуді кетіретін кремін қолданған кезде де сондай. Мен өзім ұлыма қолданып жаққан кезде бір аптадай наоборот өршіді. Өршіді беті. Мама маған не айтыңыздар? Мен косметологқа апар деп шаршадым. Өйткені косметологқа апарсам, онысы ғана аямай. Ол шырам қалады бетінде. Мен оны білемді, одан кейін апармаймын дедім. Сол сияқты менің мамам осы айда үшінші айын ішеміз. Менімен бірге чатта болыңыздар. Құдай қаласа томографиясын қайтадан жаңалап түсіреміз. Томография дегенді ай сайын түсірмейді екен. 6 айда бір. Енді біз өзіміз үшін үшінші айын тауысқаннан кейін басын қайтадан түсіреміз. Өйткені мен Ерсатқа 100% өзім сенемін. Қыздар өздеріңізге сенімді болыңыздар. Қазір болбырап, қолбырап, біреудіңге бүйтіп қол жаятын заман емес. Бірінші күні мысалы көршіңнен 1000 теңге сұрасаң бүйтіп айтады. Жоқ дейді. А барлық берген күннің өзінде қашан қайтарасың? Ешкімге қол жаймасын. Заманауи онлайн дүкенде бәріміз бірге жұмыс жасайық қамдар.